Ал солтүстүк Казакстан жүргүзүүчүлөрү жылдар бою ойдум ойдум жолдордон көз ачпай келет. Ошол өңүргө жумуш сапары менен барган Казакстан Республикасынын көлүк жана коммуникация министри Аскар Жумагалиев мердигер компаниялардын салгырттыгын сынга алып, жергиликтүү бюджеттен бөлүнөтүн каражатты арттыруу керектигин тилге тиек этти. Карыш шал менен кемпирлер бар үйдө. Аке чечем. Соларга барыбызга апар десе мен шашым тик туруп атам. Баргым келмей жатсын. Жол қадырын жүрген білет. Сайран Дәулетов жолдың азабын ширек ғасыр бойы тартып келеді. Қанша айтқанмен баяғы жартас сол жартас деп налыйды жүргізуші. Барлыққа дейін 30-35 шақырым міне, 35 шақырым. Соның өзіне біз 5-6 сағат жүреміз. Оның өзі инағда жете алмай да қаламыз. Тұрамыз осы жерде міне. Машина қарсы машина келсе бітті тұрдың. Жол жоқ. Осы жылы жөндеу жұмыстары басталып, тұрғындардың төбесі көкке жеткен еді. Ауыл аралық қырық жамау жолдың орнына қиыршық тас төселді. Алайда ол алғашқы жаңбырда сыр беріп, баз баяғы қалпына келген. Жаңбыр жауса сәпсем жүруге болмайды. Саз, балшық, күветке, кейде күветке өзіміз де түстік. Біздің леденев ешкімге керегі жоқ қазір. Ауыл тұрғындары облыс әкіміне хат жазған. Шенеуніктер қаржының жетпей қалғанын айтып, жүк көліктерін кінәлап отыр. Воскресеновка Леденева 27 шақырым болады. Ұзындығы биыл әрине 29 миллион жұмсап, біраз жұмыс жүргізілді. Енді ойлаймыз келесі жылда сол жұмыстарды жалғастырамыз. Солтүстік Қазақстанда 9000 шақырым жол болса, соның 70% шұрық тесік. Биыл жөндеу жұмыстарына 5 миллиард теңге қаржы бөлінді. Сорақсы сол, жаңа жолдар жыл өтпей жарылып, қайта қалпына келтіруге тура келеді. Необходимо сегодня кеткен кемшіліктерді тез арада түзету қажет. Жолдар барлық талаптарға сай сапалы салынуы тиіс. Жауапсыз мердігерлерді қара тізімге енгізіп, оларды құрылыс жұмыстарынан шеттету керек. Жалпы өңірдің көлік инфрақұрылымы алға баспай тұр. Құрылысшылар бір жағынан жөндеп жатса, екінші жағынан жыртықтарын жамап жасқаумен әлек. Ал жол мұраты жету. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Дмитрий Рура, солтүстік Қазақстан.